Бүгін белгілі кәсіпкер Қайрат Сатыбалдының бұрынғы жұбайына үкім кесілді. Астананың Есіл аудандық нөмір 2-ші соты адам ұрлау, алдын ала сөз байласып, күш қолдану сияқты бірнеше бап бойынша Гүлмира Сатыбалдыны кінәлі деп тапты. 7 жыл жазасын ол орта тәртіптегі түрмеде өтеуі тиіс. Гүлмира Сатыбалды қылмыстық кодекстің 389-шы бабы 4-ші бөлігі бойынша құқық бұзушылық жасаған үшін кінәлі деп танылсын және 6 жыл бас бостандығынан айыру түріндегі жаза тағайындалсын. Сонымен қатар Гүлмира Сатыбалды қылмыстық кодекстің 28-ші бабы 3-ші бөлігі 1-8 тармағы және осы баптың 125-ші бөлігінің 2-ші тармағы бойынша құқық бұзушылық жасаған үшін кінәлі деп танылсын және 7 жылға бас бостандығынан айыру түріндегі жаза тағайындалсын. Сондай-ақ сот үкіміне сәйкес Гүлмира Сатыбалды кәсіпкер Тұрсын Алагөзевке 6 миллиард 584 миллион теңге ақша өндіріп беру тиіс. Ал моральдық өтемақы ретінде 1 миллион теңге беруге міндеттелді. Десе де сотталушының дүние мүлкі тәркіленбейді, бірақ құрмет орденін қайтаратын сыңайлы. Өткені судья осы құрметтен айыру туралы президентке ұсыныс жасады. Сатыбалдымен бірге бүгін оның сыбайластары делінген 2 адамға да үкім кесілді. Мәди Батыршаев 7, ал Рашид Өтебеков 5 жылға сотталды. Тергеу мәліметінше олар адам ұрлау және бизнесті тартып алуға көмектескен.